Бастауыш сыныпты оқитын екі ұлым бар. Үлкенім ширақ, сабаққа да алғыр. Сыныбының старыстасы үздік оқиды. Ал одан кейінгі баламның сабаққа мүлде ынтасы жоқ. Мектепке тек достарын көріп ойнауға барады. Биыл 6-шы сыныпқа көшті. Оқу жылы басталғаннан мені уайым билейді. Әр жиналыста балаңыз сабаққа мүлдем қызықпайды, айтқанда тыңдамайды деген сөзді ести-ести шаршадым. Жылда үш деген бағамен сыныптан сыныпқа әрең көшеміз. Тіпті бір-екі рет сыныбында ауыстырдық. Қазір барлық мұғалім қашады. Ешқайсысы өзіне алғысы келмейді. Баламың неге мұндай болғанын білмей басым қатты. Екі баламды бірдей-ақ тәрбиелеп келем ғой. Оның сабаққа деген қызығушылығын қалай оятуға болады? Сабақ оқымаса ертең қалай адам болады? Болашағына алаңдаймын. Қайырлы таң, қымбатты көрермен. Бір үйде өсіп жатқан, бір үйде тәрбие алып жатқан, бір анадан туған балалардың әр түрлі болып қалыптасуы неден? Бұған негізгі себеп үйдегі тәрбие. Көбінесе біз үйде тәрбие берген кезде үлкен балаларға «сен үлкенсің ғой» деп жауапкершілікті арта береміз. Ал керісінше кіші балаға «ол әлі кішкентай» деп үнемі барлық жағдайда жасыл түсті жандырып қоямыз. Соның кесірінен кіші жастағы бала ерке болып есер болып өседі. Есер деген сөз истерик болып өседі деген сөз. Истерикаға беріліп, үнемі өзінің қалауына сіздердің махаббаттарыңыз арқылы қол жеткізеді, айтқандарыңызды тыңдамай, өзінің қалауымен ғана жүретін болады. Ал оқу ол күрделі процесс. Сол оқу кезінде бала өздігінен отырып, бірден керемет болып оқып кетпейді. Балаңызды мектепке берген кезде ең бірінші баланың ішкі сезімдерімен санасып үйрену керек. Балаңызға сенім білдіріңіз. Сонымен бірге айналасында жүрген балаларды зерттеңіз. Себебі баланың айналасында жүрген достары, оқуға деген құштарлығы төмен балалар болатын болса, ол бала міндетті түрде сол балаларға еліктеп, оқуға деген құштарлығы төмен дейді. Мектептен үйге келген кезде бірден балаңыздан неше алып келгенін сұрамаңыз. Балаңыз мектептен келгендегі ең алғашқы сұрағыңыз, бүгін мектептен қандай жақсы дүние үйрендің деген сұрақ болу керек. Осы сұрақты естіген бала, келесі күні сіздің сол сұрағыңызға жауап беру үшін мектептен қандай да бір маңызды дүниені үйреніп келуге тырысады. Ал екінші сұрағыңыз, достарыңыздың қалығандай деген болу керек. Үшінші сұрақ, балам саған менен қандай көмек керек деген сұрақ болу керек. Бәлкім ол сабақта қиналып жүрген шығар, бәлкім мұғалімнің айтқан түсінбей жүрген шығар, соны міндетті түрде білуіміз керек. Неше алып келдің деген сұрақ баланың оқуға деген құштарлығын кемітеді. Үнемі бала тек қана бағаға оқитын болады. Ондай оқу баланы құлшынтпайды, оны қуантпайды.